оңтүстік Қазақстан облысының күнгейінде жатқан Мақтарал ауданының Жамбыл ауылдық округіне қарасты Ерман ауылында жаңадан мешіт ашылып, берекелі жиын өтті. Жиынға ауыл халқы, жергілікті басшылар және алыс жақыннан келген қонақтар қатысты. Мешітіміз осы дін саласында қызмет жасап жүрген, осы өзіміздің осы діндарлар, осы имамдар қатарында жүрген белгілі азаматтарымыздың бірі Мұхаметжан Естемиров деген азамат. Мінекей осы елді мекеннің, осы Ерімбет ауылының тумасы, мінекей осы өзінің ауылында біраз азаматтармен келісе отырып, осы елдің қолдауыменен, солардың қолқабысымен екен осы мешітті салып бітіріп отыр, Құдай қаласа. Алла мұбарак етсін. Әлбетте пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шәрифінде де баян еткен, бұл мешіт салу үлкен бір абзал амал. Соншалықты кімде кім осы жер бетінде мешіт салатын болса, Алла тағала оған ертең жәннатта қасыр салады дейді. Мінекей осы бір үлкен бір ізгі істі өзгелерге бір ғибрат болсын деген болу керек, Құдай қаласа. Мешіттің салынуына мұрындық болған облыстың найып имамы, осы ауылдың тумасы, елге белгілі азамат Мұхаметжан Естемір мырзаның бұл жомарттығына ауылдастары шынайы ризашылықтарын білдірді. Мақтарал өңірінде мына бүгін үлкен мешіт ашылып отыр. Бұл енді халықтың игілігі үшін, елдің бірлігі үшін қызмет ететін қасиетті орын болып табылады. Бұл мешіт тек қана намаз оқитын жер ғана емес, бұл жерде көптеген игі істер болады. Осыншама халықтың бірлігі үшін, тірлігі үшін, жастарымыздың имандылыққа бет бұруы үшін, патриоттық сезімдерін ояту үшін сол секілді көптеген асыл қасиеттерді бойларына сіңдірді деген ойдамыз. Бұл мешіттің жанында арнайы діни сауат ашу курстар жұмыс істейтін болады, арнайы кітапхана болады, Құдай қаласа. Мынау жаңа мешіт барша халыққа игілікті іс бола берсін деген үлкен ниеттеміз, иншалла. Бұл мешіт оңтүстік Қазақстан облысы бойынша 800-ші мешіт болып есептелінеді екен. Қазақстан бойынша 2500 мешіт болса, бұл 800-ші мешіт екен, иншалла. Сондықтан осы мешіт құтты болсын дейміз. Мына ауылымызға көптеген игі істер болып жатыр. Мына ауыз су мәселесі де шешілді биыл. Мына балабақша салынып жатыр. Ауылымызда мінекей мына газдандыру мәселесі де қолға алды. Мына тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы аясында осындай игілікті істер атқарылып отыр, иншалла. Әр азамат өзінің ауылына үлес қоса берсек, осындай ауылымыз гүлденеді деген ойдамын, иншалла. Мешіттің ашылуынан кейін облыс имамы бас болып, жамағатпен бірге бесін намазы оқылды. Келген көпшілікке арнайы дастархан жайылып, қонағасы берілді. Дастархан барысында ел қариялары өнегелді ғибратты әңгімелерімен бөлісті. Ауылымызда бүгін үлкен той мереке. Ауылымызда мешіт ашылып, қуанышқа кенеліп жатырмыз. 400 адам шақырып, елімізге осы мешітті құраған жігітіміз ас берді. Астан кейін ауылға келген құрметті қонақтар мешіттің айналасына тал екті. Атадан мал қалғанша тал қалсын деген өнегелі сөзге амал еткен жақсылар мен жайсаңдарға Алла разы болсын дейміз. Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Мінекей елімізге егемендік беріп, осындай бейбіт, берекелі күндерде өмір сүріп жатырмыз. Соның бір айғағы мына Ерман ауылында бүгін шат-шадыман үлкен қуаныш той болып жатыр. Бұл қандай той десеңіздер, мына жер бетіндегі мешітті Алланың үйі дейді. Осындай бір көркем Алланың үйі мешіт ашылып, мінекей бүкіл ел халық қуанып, осындай бүгін шаттыққа бөленіп жатқан жағдайы бар. Мінекей облыстың бас имамы, ауданның әкімі, бүкіл ақсақал ел қатысып, мінекей осы елге батасын беріп, рахметін айтып, осында мінекей жақсылықпен тарқасып жатырмыз. Және мінекей мешіттің ашылуынан кейін жамағатпен пешін намазын оқып, мына жерге мінекей дарақтар егіп, Құдай қаласа, бұл дарақтың және осы елдің жастарының жеміс беруін Алладан сұрап бата қылдық. Мына елге, бүкіл халыққа мына Алланың үй мешіт құтты болсын, берекелі бақыт орны, бірліктің орны болсын. Осы жерден оқып, үлкен ғалым, дінге қызмет қылатын алым жастар, қарилар шыға берсін деген тілектеміз. Оңтүстік жұртшылығы бұдан өзге тағы да бір өнегелі істің куәсі болды.
Шымкент қаласындағы қоғамдық келісім үйі тәуелсіздіктің 25 жылдығын өзгеше үлгіде атап өтті. 25 жылдыққа орай қоғамдық келісім үйіне қарасты 20 этномәдени орталықтар 20 бойды құрбандыққа шалып, қазақшалап ет асудан жарысқа түсті. Бүгін Шымкент қаласында ерекше бір оқиға болды. Бұл ерекше деп атауға тұп-тура әпедемия саймасай келеді. Неге? Бұл қазақтың ұлттық тағамы ет асудан фестиваль өткізіп жатыр. Қазақтың ұлттық ойыны асық атудан жарыс өткізіп жатыр. Содан кейін қазіргі нақыл әдемі сөздер, мақал мәтелдерден жарыс өткізіп жатыр. Бұған қатысып отқан біздің облысымыздағы 20 ұлттық мәдени орталық. Иә, осы фестиваль аясында қазақтың ұлттық ойыны асық атудан да өзге этнос өкілдері арасында жарыс өтті. Жарысқа жас балалармен қатар үлкен кісілер де қатысты. Яғни, ойынға қатысушылардың жасына шек қойылмады. Тек қана басты талап асықты қолда иіріп, ата білсе болғаны. Асық ойынына спорт мектебінің мамандары қазылық етті. Баланы жастайынан мергендікке баулайтын қазақы спорттың бұл түріне өзге этнос өкілдері де тыңғылықты дайындықпен келгендіктерін байқатты. Асық ойынымен қатар келесі залда қазақша мақал мәтел айтудан да сайыс өтті. Мемлекет тұрақтылығының негізін айналған қазақ тілінде өзге ұлт өкілдерінің мақал айтып жарысқа түсуі бұл жиынның мән маңызын аша түскендей әсер қалдырды. Мақал мәтел жарысына қазылық еткен жазушы Мархабат Байғұт ағамыз қатысушыларға қойылатын талаптарды айтып өтті. Әртүрлі енді ол конверт жасырып беріледі, басы айтылады, оның жалғасын олар айтып береді. Одан кейін мына тақырыпта малға байланысты, етке байланысты, ұлттық тағамдарға байланысты, жаңағы мейман күтуге байланысты, дастарханға байланысты, достыққа, бірлікке байланысты мақалдар болады ғой. Содан жарысады, қайсысы озып шығады, оны қазылар алқасы соған байланысты қорытынды шығарып бәйге береді. Славян этномәдени орталығының мүшесі зейнеткер Склярова Галина ханым өзінің мақал мәтел жарысына қатысу үшін арнайы келгендігін айтты. Сонда менің мақсатым жарысқа қатысу. Мақалдарды жаттап алдым. Не болады екен? Жарыс алдындағы толқынысын осылайша жеткізген апамыз бізге де бір-екі мақал айтып берді. Ер үмітін, ер ақтайды, ер атағын, ер ақтайды. Осындай тақырыбымыз, мен тақырыбы отан, атамекен, туған жер, соған айтамын. Мақал мәтел жарысына қатысушылардың да жасына шек қойылмады. 7 жасар баладан 70-тегі қарияға дейін қатысып, өз бақтарын сынады. Ал бұл кезде таңертең сойылған 20 қойдың еті қазанда қайнап, ет асудан жарысқа түсіп жатқан этномәдени орталық өкілдері қызу дайындық үстінде болатын. 20 ұлттық мәдени орталық өздерінің ұлттық киімдерін киіп, осы оңтүстік қабылдау үйіне келіп, 20 қой сойылып, сол 20 қойдан 20 табақ ет асылып, соның беру тәртіптері бар. Басты қалай өту керек. Этномәдени орталық өкілдері ет асумен қатар қонақтарға қазақы дастархан мәзірінде ұсынды. Бауырсақ, табанан, шелпек, қымыз, шұбат, айран, сүт, жент, қазық арта, жалжая, тағы басқа қазақ асханасында дайындалатын ұлттық тағамдардың барлығы да осы жерден кездестіруге болады. Али Эмчев, Азербайджан, Али Мордалы, Антымақ бірлік береке шақырды. Елімізде Антымақ бірлік береке болсын деп. Осы шынайы ниетпен 20 қой сойылу, 20 қазан көтерілу. Облыстың халықтарының елдердегі барлығы шақырып, осында дастархан жайып жатыр. Және де мұнда этностардың барлығы да қазақ дастарханын қалай түсінетіндігін. Арнайы бір дастарханды елдің тұрақтылығы мен халықтар достығын нығайтуды негізге алған бұл жиынның мән маңызы расында да ерекше.
қашаннанақ кеңбейіл халқымыз үшін көршімен тату, ауылдаспен сыйлас болудан артық бақыт жоқ. Осы қазақтың ұлттық тағамына конкурсы барлығы да өте жақсы өтті. Бүгін тек қана ет асуда ғана емес, қазақтың ұлттық ойыны және де бата беруден де жақсы болады. Иә, кеңпейілділік пен қонақжайлылық Қазақстанда тұратын өзге этнос өкілдерінің бойынан көрінуі бұл жақсы үрдіс десек жаңылыспаймыз. Облысымызда осымен екінші рет өтіп жатқан қазақтың ұлттық асы ет асу деп аталатын бұл фестивальде де асылған етпен жайылған дастарханға баға беру қазылар алқасына да оңайға соқпасы анық. Ал енді біздің баға беретін мәселеміз бірінші бастың үйірілуі. Таза үйірілді ма, қалай сонда бастың қонаққа берілуі. Екінші қамырдың үйленуі. Тұқан ба, қалын ба, қандай дәрежеде үйленген. Үшінші жалпы дәмі, еттің қамырдың дәмі, сонда соқпаның дәмі. Майлы ма, майсыз ба, жалпы тұзды ма, тұзсыз ба деген сияқты мәселелер. Бүгінгі өтіп жатқан ет асу фестивалінің негізгі шарасы қазанда асылған еттер астауларға салынып, арнайы жасалынып қонақтарға және қазылар алқасына тартылды. Әр этномәдени орталықтардың жасаған тағамдарынан дәм татқан қазылар алқасы кейбір жіберілген кемшіліктерге сынды айтты. Жиынның соңында ет асудың озық үлгісін көрсеткен этномәдени орталықтарға орындар белгіленіп, қаржылай жүлделер табысталды. Осылайша достық пен татулықты, бірлік пен берекені, ізгілік пен кеңпейілділікті ту еткен тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған ет асу фестивалі де өз мәресіне жетті. Қазақстан деген қара шаңырақты мекен етіп, бір үйдің балаларындай тату-тәтті тіршілік кешкен өзге ұлт өкілдері үшін қазақ халқы сол шаңырақтың дана қариясындай қадірлі екені даусыз. Лайым қариямыздың қадірі бұдан да арта түсіп, шаңырағымыздың босағасы берік, керегесі кең, уығы бекем болсын деп тілейміз.